Түркиядағы Ресей мен Украина келіссөздерінен жартымды нәтиже жоқ деуге болады. Екі жақтан 1000 тұтқыннан алмасумен шектелді. Одан бергі күндері әлемді серпілтетіндей жаңалық шықпай тұр. Ал атыс шабыс тоқтамай жатыр. Керісінше соңғы күндері екі жақтың бір-біріне шабуылы үдеп барады. Келіссөздер ары қарай Түркияда жалғаспауы да мүмкін. Дегенмен Түркия келіссөздер үшін барлық дипломатиялық жағдайды жасады. Ресей жағы Түркияның арағайындық әрекетін жоғары бағалады. Бірінші раунд жақсы аяқталды десті. Келіссөздердің ендігі кезеңі қайда жалғасатыны әзірге белгісіз. Швейцария емеурін танытқан екен, бірақ бұл нұсқа Ресейге ұнамайды. Себебі Швейцария бұрынғы бейтараптық ұстанымнан шығып, бүгінде НАТО-мен жақындасып кеткен. Ресейге келіссөздерді Ватиканда жалғастыруда ұнап отырған жоқ. Себебі Ватикан діні бөлек орта. Қалай болғанда да келіссөздердің жалғасы қайда алып барары бұлыңғыр. Соғысты тоқтату мәселесіне Ресейдің өзі енжар қарайтын сияқты деген пікір басым. Кеш жарық ағайын, бұл неге олай бағдарламасы? Келіссөздерден ақш үлкен үміт күтеді. 19 мамырда Трамп пен Путин телефон арқылы сөйлескен. Трамп Ресей басшысына соғысты тоқтатуға кеңес берген. Келіссөздердің келесі раундына ақш қатысуға бейіл екенін айтқан. Бірақ Ресей соғысты тоқтатуға құлықсыз болып тұр. 25 мамырға қараған түні Ресей зымырандары Украина қалаларын атқылады. Мұны Ресей Украинаның дрон шабуылына қарымта деп жариялады. 20 мамырда Путин Курск облысына барған болатын. Украина дрондарының шабуылы сол кезде үдеген. Содан кейін Ресей Украинаға 69 зымыран мен 298 дрон ұшырған. Олардың 45 зымыраны мен 266 дронын Украина күштері атып түсірген. Ресей шабуылының салдарынан Украинада 12 адам қаза тауып, 50-ден астам адам жараланған. Киевте 4 адам қаза болған, 16 адам жараланған. Жараланғандардың арасында 3 жасар бала бар. Киевте бизнес орталығы мен жатақхана бүлінген. Келіссөздер тұсындағы бұл жағдайлар ақшты да Еуроодақ елдерінде қатты алаңдатты. Еуроодақ Ресейге қарсы санкцияны күшейтуді бастап жатыр. Жақын күндері Ресейдің 20 банкі халықаралық SWIFT жүйесінен ажыратылуы мүмкін. SWIFT халықаралық банктер арасындағы ең ірі есеп айырысу жүйесі. ақш пен Еуроодақ 2022 жылдың ақпанында ресейлік банктерді бұл жүйеден ажыратуды бастаған. Бірақ осы күнге дейін 200 ресейлік банк SWIFT жүйесіне қосулы болғаны айтылуда. Бұған қоса Еуроодақ Ресей мұнайының әр барреліне $60 деп бұған дейін белгіленген бағаны $45 дейін төмендетіп, Северный поток газ құбырының құрылысына тыйым салуы мүмкін деп жатыр. Ресейдің кірісін кеміту және қару-жарақ жасап шығару технологияларына қол жеткізбеу үшін $2,5 миллиард көлеміндегі жаңа сауда санкциясын енгіземіз дейді Еуроодақ. Биылғы жылдың басында Еуроодақтың 16-шы санкциялар пакеті аясында тағы 13 ресейлік банк SWIFT жүйесінен ажыратылған еді. Осыдан бірер күн бұрын қабылданған 17-ші санкция пакетінде Ресейдің тасадағы флотына тиесілі 200-ге жуық кемеге және 75 жеке және заңды тұлғаға шектеулер енгізілді. Ал кешегі шабуылдардан кейін ақш президенті Дональд Трамп Ресей билігі ақылынан адасты деп үстел тоқпақтап отыр. Владимир Путинмен әрдайым өте жақсы қарым-қатынаста болған едік, бірақ оған бірдеңе болды. Ол мүлде есінен адасты. Көп адамды еш қажетсіз өлтіріп жатыр. Мен әскер ғана туралы айтып отырған жоқпын. Зымырандар мен дрондарды себепсіз Украина қалаларына ұшырып жатыр. Ол Украинаны тек бір бөлігін емес, тұтас алғысы келетінін үнемі айтып келдім, және ол шындық болып шығуы мүмкін. Бірақ егер ол мұны іске асырса, бұл Ресейдің күйреуіне әкеледі деп мәлімдеді Дональд Трамп. Трамп Украина президенті Владимир Зеленскийді де бастан сипап отырған жоқ. Оның пікірінше, Зеленскийдің сөздері елге зиян әкелуде. Тура сол сияқты президент Зеленскийде не болса соны айтып, өз еліне еш пайда тигізіп жатқан жоқ. Оның аузынан шыққан әр сөзі мәселе туындатады. Маған онысы ұнамайды және оны доғарғаны жөн болар еді, деді ақш президенті.
Трамп Ресейдің Украинадағы соғысын әу баста жақтырмаған жиі айтады. Өзін осы жанжалдан аулақ ұстағысы келеді. Бұл Трамптың емес, Зеленскийдің, Путиннің және Байденнің соғысы. Мен тек өрескел, біліксіздік пен өшпенділік кесірінен тұтанған ірі әрі жексұрын өртті сөндіруге көмектесіп жатырмын дегенді айтып жүр. Трамптың арнайы өкілі Кит Келлог кейінгі күндері Ресей армиясының Украинаға жасаған жаппай шабуылдарына байланысты пікір білдіріп, мұны масқара әрекет деді. Бұл Киев әйелдер мен балаларды түнде өз үйінде мақсатсыз өлтіру, бейбіт тұрғындарды қорғауға бағытталған 1977 жылғы Женева бейбіт хаттамаларын көпе-көрнеу бұзуға жатады. Бұл шабуылдар масқара қылық, адам өлтіруді тоқтатыңдар, атысты дереу доғарыңдар дейді Кит Келлог. Қысқасы, ахуал жақсы емес. Келіссөздерден қайран бола ма жоқ па белгісіз, тоқтамға келудің ауылы әлі алыс сияқты. Арнайы сіздер үшін неге олай бағдарламасы? Құрметті көрермен, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.